YouTube House емес, біз сыртында YouTube House жазылып тұрған шығар, бірақ біз деген атын байқаусыз енді атын сөйтіп қойып жатыр, YouTube House деп қоямыз қазір. Біз енді новый мир бастаймын деп ойламаңыздар, алдыға қарай YouTube House-ын түсіреміз енді бүгін. Достар, көрдіңіздер ғой. Жай әшейін. Біз просто нуб болып тұр едік, міне. Мен новый выживание дейсіңдер ғой, короче. Міне біздікі. Достар, енді бүгінгі күнде не істейді деп ойлайсыздар? YouTube House-ты әрине күшті қылып істеймін. Біз Өзгертеміз. Достар, өткенгі YouTube House-та жасаған кезде біз айтқанбыз, бұл тек бастамасы. Артық екінші, үшінші түсіріліп жатқан кезде жасаймыз әдемі қылып дегенбіз. Інім өзіне бір нәрсе жасайды, ал мен подвалымды Мен жасаймын. үйімнің артына қарағанда құпия сияқты бірдеңе жасап қойдым. Ал мен деген өзімнің подвалымды жасаймын, өткен күнде артынан жасаймын деп едім. Әйтсе ерініп кеттім сол кезде. Үйімнің артына не жасасам болады? Құпия бір нәрсе жасашы. Шахта жасаймын ғой, шахта. Айтпақшы, достар, біз деген айтқанбыз сіздерге, қайсы еді анау? Ауылдағы өмірде айтқанбыз, келесі өмірде шахтаға барамыз. Иә, 7-ші серияда шахтаға барамыз. Бірақ ол алдағы ол. 7-ші сериясында біз шахтаға барамыз. Мен өзім бүйтіп қаза саламын. Өйткені андай выживание қылып жатқан кезде шахтаға барамыз ғой. Достар, видеоға лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. YouTube House. Достар, өткен күнде інім маған пранк жасаған. Көресің ғой, мен артынан саған пранк жасаймын. Адам қалай? Қоя ғой. Достар, қараңдар. Алып. Достар, өткен күнде інім маған оңбаған, маған пранк жасады, ана оңбаған. Енді мен оған ертең немесе жасаймын. Ініме пранк жасаймын. Қарным ашты бар ғой. Жердің астын қазып қазып жауыпсың. Оңбаған. Балкон деген жаман болыпты. Паук деген бар да, балконға кіріп кетті ғой. Үйіме паук. Ей, YouTube House. Ей, торттың үстін басып жүрген не бар? Мына қара. Торттың үстінде. Сен жасашы, аулаңды гүлдер қоямын, нәрсе қоямын. Менің басыма жындай тиген. Той, ұйықтап алайық мүмкін. Қуасың ба? Енді кезде ұйықтай алмайды ғой. Ұйықтай алмайды ғой, қазір шамалы. Ей, ал YouTube House жазғанда не істеп қойдың жерге? Анау не? Несі? Ана жерге нәрсе істеп қойдың ғой. Ей! Өліп кеттің бе? Жартылай. Не болды? Өліп кеттің бе? Осы YouTube House-ты жазам деген жоқсың ба? Онда не үшін қуып кеттің? Анау не болды? Ей! Мынау не үшін? Мынау не қуып тұр? Астында құрғап кеткен шығар асты. Мынау не ол? Көрсін, мынау не ол просто? Не мынау? Просто бетін жауып тастадым. Астын қаздың ба не сонда? Мынау үшін бетін жауып тастадың? Просто ана тіп-тік болсын. YouTube House істеймін дедің да. Жазам дедім. Жазам дедің да, қуып кеттің ғой. Достар, енді мен 50 000 жоқ болады. Керек емес қой, торт істеу ғой. Просто әдемі болсын да. Қалада келді. Достар, онда мынау менің бассейнім болады. Егін ара бассейн қылып тастаған қалай кетті? Бассейннің бетін ашып қояйын. Мен де залында астыда бірінші этажда болады. Үстіңгі жағым қош, мен екінші этаж, үстіңгі жақ, екі этаж, екінші этаж болады. Қош, астыңғы жағы менде подвал емес. Айдын, сол жақта болады көп зат. Судың астын қараңыздар, әдемі көрінеді да. Бүйтіп. Давай судың ең түпкі жағын осындай қылып тастайық. Әдемі болады. Сен не жасап жатырсың өзің? Бассейн. Егенімнің бетін алып тастадым да, оны бассейн қылып. Ағамның құлағы. Ағам құлағы шығып кетті. Тупой. Солай айтамын сіздерге. Ағам ютубта бірдеме айтып жіберді. Соны себе айттың ғой. Құлағы қышып кетті. Құлағы қышып кетті деді. Бірдеме шығып кетті деген. Мына тупой. Тупой. Өлең айтып жатқан. Бәрі бар ғой. Говорящий. Говорящий Анжела. Достар, Бақытжанды білесіздер ма? Бақытжан болсын. Нұрлан Қаламовпен түсіретін еді ғой. Базарда істемей. Сендікі ше? Ну, пане. Тып-тыныш, просто тып-тыныш отырайық. Ата, стопқа қой, стопқа қой десе. Неше минут болды? 6 минут болды, стопқа қой. Достар, короче, давайте. Достар, біз салып болып отырмыз. Достар, мынау менің машинам. Достар, мен түсіндім. Давай мен полиция боламын. Ойбай, ай, не кеттің. Жазып қойшы онда полиция деп. Бірақ сен мені қамай алмайсың. Мен шығып кетіп екеуміз выживание қылып тастаймын. Соны өзім сразу өшіріп қоямын. Достар, давай, мен қойшы, менің үйіме келші. Достар, мен үйім жасап болдым уже. Болайыншы мынау. Мен сенің жеріңе барып кетейінші. Аяқта қалды. Не, давай. Не давай? Тиговой деймін. Я тупой. Тиговой. Тиговой. Чё говори? Чувен. Не, тупой. Что? Күшті ма осы? Говорящий Бен. Ей! Не болды? Мына жерінде мына қара қосында бұрылып кеткен. Кетті. Мен миымды көресің. Тоқта. Видео салып кетеді, сіз бош. Немесе стопқа қойып. Достар, стопқа қойып, мен машинаны тоқтата жасап алайын да. Керек емес, сен артынан жасайсың. Қаш. Мына қара, мынау қол ғой кәдімгідей деймін. Басымыз қара. Мына тоқта, мен саған бір емес. Қара, мынандай қойып қойсайшы. Басым қара ғой, люстраға тиіп жатыр. Қара, қазір, қазір, қара, қара. Мына қара. Қазір нормально болса екен. Қарашы, баға беріп қарашы, бүйтіп қоюға бола ма екен? Ойбай, бұл не үшін болды? Мынаны ой қойып тастадың ғой сен уже. Осы, я осыны ойнамайды. Бүйтіп қой. Екі бөлме бар ма? Азыр мен азыр қарай бүйтсе нормально. Не осы кел, осы қойсақ та кел, видео көреміз кел. Давай, сен қара. Кет. Саған қарап отырамын. Только PlayStation ойнайық. Давай кел. Давай кел. Сындырып алдым. Ней? Сындырып тастадым. Е, көрінбейді ғой ше. Ой, шортик алып. Е, көрінбейді, қалай ойнаймыз? Мен қайдан білейін? Я мына не үшін қойдың? Алсын кетсін. Керек емес. Басымыз люстраға келіп жатыр ғой. Біз сидыра алмаймыз. Ол смело секіреді. Мына фонарик қойып Мен жіберейінші. кеттім ана үйім. Мана жеріме. Достар, онда видеоны аяқтайық. Достар, онда біз видеоны аяқтамай тұра тұрайын. Күте салшы, жасап болған жоқ онда. Видео ұзармаса болған. И уже жаса фарм ана көтіндегі. Білетін сияқтымын немен жасайтын сол ғой. Достар, онда біз видеоны аяқтаймыз. Не істеп қойды сондай болды. Достар, онда видеоны осымен аяқтаймыз. Достар, бірінші нәрсе мен машинамды. Менің машинам әрине ол полицей. Мен өзім полицей болып алғанмын. Тиговай, ой, тиговай, тиговай, тиговай. Енді кеттік, видеоны аяқтайық па? Давайте, достар. Видео ұзарып жатыр. Давай.